Болнур Бөгенбай жақында ғана үш бөлмелі үйдің иесі атанды. Ауыл тұрғындары жалғыз бастанаға жаңа қоныс сыйлады. Төрт балалы әйел үйді маған тарту ететінін білген жоқпын дейді. Сөзінше ауылдастарының бірі баспаналы болатынына қуанып, өзі де дайындық жұмыстарына атсалысқан екен. Мен іштеме білген жоқпын, бірақ алдында естіп жүрдім. Осылай қайырымдылықпен ұялып берейін деп атыр екен, осылай деп. Сосын қуанасың ғой, мен бірақ маған деп ойлаған жоқпын. Қордың мүшесі, жаңағы Мирхан деген жігіт, осылай әпке басқасында болып, жаңағы дастархан жай осылай деп маған түсіндіріп айтты. Сосын мен жарайды дедім. Сонымен бір күн бұрын келіп біз дастархан жасадық, ертеңіне кіргізетін адам айтты. Ол кезде де маған ештеңе айтқан жоқ. Сонымен бір күн бұрын дайындалып, ертеңінде там осы жерде дастархан істеп сөйтіп жүрдік. Айтты ғой, осы үй сіздіңкі, осыны күттіңіз ба? Мен короче шок болдым, өзім ондай нәрсені күткен жоқпын. Жыладым, даже ана лентаны қиюға шамам келген жоқ. Ауылдағы қайырымдылық қоры қасиетті Рамазан айында өз жұмысын бастаған. Ауыл жастары бастаған игі істі ел жанашыры болған ауыл ағалары мен белсенділері қолдай кетіпті. Бүгінде тек баспанамен шектеліп қана қоймай, тұрғындар тұрмысы төмен отбасыларда азық-түлікпен қамтуға да көмек қолын созып келеді. Мұқтаж отбасылар көп болды. Оның көпсі сырттан келген отбасылар болды деген сияқты. Бұл енді ауылымыздың азаматшасы, жалғыз басты ана, 4-5 бала шағасы бар. Қалай ол кісілерді бала шағасын қалай өсіріп жеткізгені көз алдымызда өткен құрметті комиссия мүшелері ағаларымыздың ақылдаса келе осы бір мұқтаж отбасын қуантсақ деген мақсатпен себеппен осы Алланың қалауымен осы кісіге осы үйді алып берді қордың атынан. Ауылда атқарылып жатқан игі істер мұнымен шектелмейді. Биыл мектеп бітіргендеріне 20 жыл толған түлектер көпбалалы анаға 4 бөлмелі үй салып берді. Сондай-ақ өңірде тегін дүкен ашылып, аптасына 5 күн тұрмысы төмен жандарға қызмет етіп жатыр. Енді жақын арада ауылда әлеуметтік дүкен ашу жоспарланып отыр. Берекелі жыл болып тұр. Бұл жастардың тілегі. Содан осындай бастамаларды дедік. Содан кейін өздерің ішінде жастарды сайлаңдар, ауылдың билері бар, өздерің қатарларын сайлаңдар. Сонымен ауылдың жастарын бәрі болды, біргеміз еді, біріктігінде ынтымақтың басы бірлік, сол бірліктің арқасында осындай тіл біріш осы жайда бердік. Көпбалалы отбасыға тарту етілген бұл үйдің құны 5,5 миллион теңге. Ауылдың белсенді жастары бұл игі бастаманы дәстүрге айналдырып, баспанасыз отбасылар қатары азайса деген ниет білдіріп отыр. Гүлдана Сидрасул, Ерлан Бексайдов, Асылбек Махалбаев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.